Hayırlı gün. Salamatızlar, kalaysızlar. Yaxsa bizi hoşmatın birinci tağıdıbı, yani en mağazı tağıdıların biri funksiyanın şeginde bu. Yani şek немесе limit. Limit oluşa da limit, alınışa da limit. Yaxsa. Bu limit tağıdıbın sizlerin oğu oğundağınızda 8-9 saatte ötedi. Biz bunu ne bari 2 saatin içine bükül yani. Sizlerin kerek ağıbatın bükül berip şıxatın bulamız. Жақсы. Лимит өте жеңіл тақырып. Мұхият тыңдаймыз. Кеттік. Функцияның шегін табу, лимит табу. Жақсы. Сізге осындай бір функция беріледі. Осындай бір функция беріледі. И сізге x-тің орнына мына a деген санды қойсаңыз болды. Бұл қалай оқылады? X ұмытылды аға. Деп оқылады. Яғни ұмытылған санды на функцияда x-ға қойсаңыз болды. Жеткілікті. Бірақ бір шама жағдай бар. Бізде кішкене қиындау болып көрінетін. Ол бізде шексіздік бөлінген. Шексіздік 0 бөлінген 0 немесе 0 көте шексіздік. Шексіздік минус шексіздік болған жағдайда олар бізде анықталмағандық болып табылады. Ол кезде біз кішкене есепті басқаша шығару керек болады. Онда көрсететін боламыз. Алып кеттік. Ең жеңіл түрінен бастайық. Мысал бір. Бізде айтады, x ұмтылды минус 1-ге. Демек, біз x-тің орнына просто минус 1-ді қою керекпіз. Болды. Так. 3. Минус 1-дің квадраты. Минус и минус 1. Плюс 1, е? Так. Мен әдемі жазуым түсінікті деп ойлаймын. Так, кеттік. Минус 1-ден 1 шығады, е? 3 плюс 1 шығады. Минус пен минус. И плюс 1 шығады. Жауабы 5 шығады. Болды. Осы ғана. Жауабы 5 шықты. Ең жеңіл. Жақсы. Кеттік. Мысал 2. Мысал 2-де бізде айтады. Қалай? X ұмытылды 2-ге. Демек X-тің орнына қаншаны қою керек? 2-ні. И все. Так. Негізі әрбір теңдіктің алдында лимит жазылу керек. Лимит. X ұмытылды 2-ге. Так, 2-нің квадраты плюс 1. Ол деген сөз 4 плюс 1 тең 5. Болды. Осы ғана. Так, мына кішкене бізде не? Жазуым анық көрінбей қалған секілді. Так, жақсы. Мысал 3. Мысал 3-те x-тің орнына 4-ті қоямыз. Лимит. X ұмтылды 4-ке. Кетіп қояйық. 4 қосу 2. Түбірден 4-тен 2 шығады бізде. Сонда 2 көбейтіп 2. Астында 4-тің квадраты 16. Минус 4, минус 1. Болды осы ғана. Так, лимит. X ұмытылады 4-ке. Үстінде бізде 4 қосы 4, ол бізде 8 шығады. Так, е. Астында 16 минус 4, 12. Минус 1, 13. Не, ну, в принципе, соңғысында бізде на лимитті алып тастай салуға болады. Так, кеттік. 13. Ден 8 шықты. Жақсы, мысал 4. Мысал 4-ті 2 жолмен шығаруға болады. Бірінші, 2-ні x-тің алдына алып барып қоя салуға болады. Немесе, бірінші кішкене өнікке болсақ болады. Ол деген қалай бізде лимит ұмтылғанда 2-ге. Үстінен бізді x-ті шығарып жіберетін болсақ, x қосу 2. Так, менің жазуым өте әдемі болғандықтан. Көп адам түсінбей қалады. Так, кеттік. Нақты бізде x-е, x қосу 2. Жақсы. Астында x қосу 2-нің өзі. Қыз қалды, бізде не қалды? x-тің өзі қалды. X ұмытылады қанша? 2-ке. Демек бізде жауап қанша? Жауап 2. Немесе 2-ні 1-ден функция салсаңыздар да 2 дейін жауап шығады. Жақсы, бұл өте жеңіл түрі болды. Енді кішкене қиын түріне
Өтейік. Так. Әнді бізде, мысал 5-те бізде айтады. X оны бөлді қой дейді. Немесе X бүге ұмытылады. Жақсы. Оны қол қойып өтін болсақ, бізде бөл минус 3, бұл минус 2, плюс 2. Төбесіне минус шығайын депті 0. Так, жасып ойын. Бөл минус 3, плюс 2. Аха. Что-то не то. Үстінде шықты 0. Асың қарап көрейік. Астында x квадрат, яғни бөлдің квадраты 1-ге тең. Минус бөл тағынып шықты. Демек, бізде 0 бөлінген 0. Солай ма? Аха. Бізде 0 бөлінген 0. Ол деген бізде не еді? Ол деген бізде анықталмағандық еді. Жақсы. Демек, кішкене бір басқаша жолмен шығару керек. Но біз үстінен x-тарды тапсақ болады. Оны әртүрлі жолмен табуға болады. Дискриминантпен, немесе ең қысқа жолы ветпен. Қоя салайық. Жақсы. Так. Лимит. X ұмытылады. 1-ге. Бізде. Аха. Так, 1-ге. Аха. Қаңызда. Ортасындағы бізде минус 3. Қандай да бір 2 санды көбейткенде бізде плюс 3 шығу керек. То есть көбейткен 2 шығу керек. Олды қосқанда плюс 3 шығу керек. Ол бізде 2 мен 1. Қаңызда. Мұны алдындағы таңба кесінші таңбаның жазылу керек. Яғни ол бізде 3-тің өзі болу керек. Ол дегеніміз 2 қосы 1. Көбейткенде 2-нің өзі шығады. Демек бізде x минус 2, x минус 1. Енді бұны біз мектеп бағдарламасынан білеміз. Кеттік. Астында бізде a квадрат минус b квадрат. Ол деген бізде тең неге? A минус b. Демек x минус 1. A плюс B. X плюс B. Жақсы. Құсастарын қысқартайық. Бізде не қалды? Бізде X минус 2 қалды. X плюс 1 қалды. Ол деген сөз. Так. 1 минус 2. Астында 1 плюс 1 қалды. Үстінде бізде минус 1. Минус 1. Үстінде. Астында бізде 2-нің өзі қалды. Так. Түсінікті болды ма осы жерге дейін? Так. Түсінікті болса, біз келесі есепке өтейік. Жақсы. Астында. X квадрат минус 9, X минус 3. 3-ті қойып берейін. 3-ті үстіне қоятын болсам, алымына. То есть, 3-тің квадраты 9, 9 минус 9, бізде ол 0. Аха. Астына қойсақ, X минус 3, демек 3 минус 3, тең бізде тағы 0. Демек 0 бөлінген 0. Аха. Демек, бізде тағы бізде не шықты? Анықталмағандық шықты. Жасып қояйық. Енді үстін A квадрат минус B квадрат. 9 деген бізде 3-тің несі екінші дәрежесі. Так, біз лимит. X ұмтылады 3-ке. Так, үсті бізде X минус 3, X плюс 3. Так, астында X минус 3. Так, жақсы. X минус 3, X минус 3 кетеді. Үстінде, яғни X плюс 3-тің өзі қалды. 3-ті оны алып кетіп қоятын болса, ол бізде жауабы не болады? 6 болады. Болды, бізде лимит, тең 6. Енді астын қарап көрейік. Асты түрі қорқынышты сияқты көрінеді. Так, бізде айтады лимит, яғни X ұмтылды 4-ке. Демек, ескі оны 4-ті қойып көретін болсақ. 4 минус 3 бізде 1. Түбілден ол 1 шығады. 1 минус 1 бізде қалай шығады? 0 шығады. Жасып қойын. 1 минус 1 бізде үстінде 0 шығады. Астында 4-тің екінші дәрежесі 16 минус 16. Ол да тең 0-ге. Демек бізде қандай тағы да анықталмағандық. 0 бөлінген 0. Да, жақсы. 0 бөлінген 0. Демек, бұнында кішкене не? Өрнекті, яғни белген функцияны өрнектеу қажеті. Так. Егер біз, вот қараңызды, жаңа біз шама енгізейік, кішкерім. Түбі әсті x минус 3-ті алайық a деп. Ал бізде 1-ді алайық b деп. Сонда бізде a минус b болыпты, солай ма? Біз a плюс b-ны қосық, бізде не шығады? A квадрат минус не шығады? B квадрат. Сол үшін біз мұнда қосамыз a плюс b-ны. Ол деген сөз не бізде?
Так, а да им взяв начать тенгеде, x минус ишке, плюс b, плюс b тенгача, бірге. Так, демек, біз 2 жағында осы 12 көбейтеміз. Сонда бізде шығады, қараңызды. Но бізде a, но бізде b. Так. Мен өшірейін. Так, тоже мынау бізде а, мынау бізде б, а минус б, мынау а плюс б. Астында дәл сол өрнекке не аламыз? Көбейтеміз, жақсы. Так, кеттік, лимит. X ұмытылғанда 4-ке. Так, жақсы. Әнді бізде не шығады? А квадрат минус б квадрат. Ол деген сөз не? Так. А, x минус 3-ке тең болса, оның квадраты x минус 3-тің өзіне тең болады. Төбірден шығып кетеді. Олай, минус b квадрат, минус b квадрат бізде, ну, бірдің квадраты тең бірге. Жақсы. Так, астында, ол a минус b, е? То есть, a квадрат минус b квадрат. Ол бізден де тең x минус 4-ке, x плюс 4-ке. Так, жақсы. Үстінен бізде x минус 4 шығады. 2x минус 4 кетеді. Не қалады? X плюс 4 қалады. Жақсы. Төбесіне бізде қанша қалды? 1 қалды. Aslında bizde x plus 4, yani 4 plus 4 kaç ayıttı? 8'ge. 8'ge. Demek ki cevap 8'den 1. Tüngtü boldı de be, olayım. Kettik. Ondan keyin misalda. Tak. Şimdi misal kişkene kıyındau kegen. Misal, oje bizde şeksizlik kemp olgan. Aha. Şimdi onunla koyup birek. 2 köbeyti şeksizlik. Kalay boldı 2 köbeyti şeksizlik. Ну, шексіздік шығатын жар, ол минус 1, яғни шексіздік минус 1. Тоже шексіздік, астында n-ның орнына қоямыз қаншаны? Шексіздікті. Тоже не бізде шексіздік. Енді осын жазып көрейік. Лимит n ұмытылғанда шексіздікке, так, жазып көрейік. 2 көбейту шексіздік минус 1. Астында тоже не шексіздік. Шексіздігін бізде өте үлкен сан, ол бізге белгісіз, яғни нақты, оны айта алмаймыз. Сол үшін қандай санды көбейтсек шексіздікке, ол полибом не шығады? Бізде шексіздік шығады. Олдан бірді алып тұрсақ, ол тоже не шығады? Шексіздік. Демек, біздің шегіміз, яғни біздің белген функция, то есть шексіздік бөлінген шексіздік. Так, ол да бізде не еді? Анықталмағандық еді. Жақсы. Демек, бұны белгілі бір басқаша жолмен шығару керек. Үстіде астыда ешқандай бір өрнекке келмейді, ешқандай бір қысқаша көбейту формуласына. Осындай кезде ешқандай бір қарапайым өрнекке келмейтін болса, ең үлкен x-тің немесе n-ның дәрежесіне бөлесіздер. Ең үлкен дәрежесіне, отқараңыздар. N-ның ең үлкен дәрежесі үстінде бір, астында да бір. Демек, біз бөлеміз n-нің бірінші дәрежесіне, то есть n-нің өзіне бөлеміз. Ол қалай? Так, тең, лимит, n ұмтылғанда шексіздікке, бізде қарқаныңыздар, 2n-ді бөлемін n-ға. Яғни, әр санды бөліп шығарсыздар n-нің бірінші дәрежесіне, то есть n-нің өзіне. Минус 1 бөлінген n. Астында n бөлінген n. Жақсы. Төбесіне бізде не қалды? Қараңыздар. 2n бөлінген n. Қысқарат. 2 минус. Менінде лимит, n ұмытылғанда шексіздікке жазып айтып қойын, өйткені менде кішкене семей алайын деп тұр. Но міндеттерде ол жазылу керек. Так, 1 бөлінген n астында, ну, 1 шығады. Жақсы. Енді қараймыз. 1 бөлінген n, n-іміз ұмытылғанда шексіздікке. Аха. Қараңыздар. 1-ді Яғни, бөлеміз шексіздікке. Енді біз қараңыздар. Ол қалай болады? Бірді шексіздікке бөлгенде қанша шығады? Шексіздіген өте үлкен сан. Бірді өте үлкен санға бөлгенде, кесінше өте кішкентай сан шығады. Солай ма? Немесе, мынандай қарапайым мысалмен көрсетіп берейін. Қараңыздар. Бірді бөлейін 10-ға. Қанша болады бұл? Бұл бізде 0,1. Солай ма? Жақсы. Бірді бөлейін 100-ге. Қанша болады бұл? 0,1. Яғни бөлімдегі сан бізде артқан сайын шығатын мән кеміп барады, солай ма? Яғни бірді бөлсем 1000-ға,
Bize çıkart ne? 0 bütün 1000'dan 1. Solay mı? Demek kolutunda çıkartamız. En ülken sana bölsek, bize en kişi san çıkart. Demek en ülken san bize şeksizlik bolsa, bölde bölsek şeksizlik yakınca çıkart, bize 0 çıkart. Demek bizde 2 bölünken 1 ten necala 2'ye. Da, jaksa. Kettik. Кеттік. Асына. Мысал 9. Тоже бізде n берілген, ол ұмтылды шексіздікке. N, x, әртілі түйе бет, олардан және қорқудың қажеті жоқ. Так, шексіздікке ұмтылды. Тоже бізде не шығады? N квадрат шексіздік несі? Квадраты олына қойтын болсағы. Минус n, е? Мұнда жасып көрсете салайын. N ұмтылды шексіздікке. Так. 2 көбейту, ол шексіздіктің квадраты, минус шексіздік, плюс 3, е? Астында шексіздік несі квадраты. Осылайын бізде түсіңсіз нәрсе шығады, солай ма? Да, жақсы. Менде шексіздікке жаңа алдың, е? Сенші мысалда қарастырғандай, қандай санды көбейтсең де шексіздіктің, е? Қаншанша дәрежесін тапсаң, ол бізде шексіздіктің өзіне тең болады. Демек бізде тағы да шексіздік бөлінген не шығады? Шексіздік шығады. Демек бұны ең үлкен дәрежеге бөлеміз. Бізде үстінде ең үлкен дәреже n-нің несі? Екінші дәрежесі астында да. Үстінде астында бірдей дәрежеге бөлеміз. Үстінде астында. Кеттік. Мен лимитті жазбай қойын. Сазу шығарып кете берейін, е? Негізі лимит жазылу керек. Просто мені жол кішкене қолым өте әдемі. Өте үлкен мен қолым. Сол себепті кеттік. Так. 2n квадратты бөлем неге? N квадратқа. Минус. N-ді бөлем неге? N квадратқа. Плюс. 3-ті бөлем неге? N квадратқа. Жақсы. Так. Астында бізе не қалды? Астынан бізде n квадрат. N квадратты бөлем неге n квадратқа. Жақсы. Вот қаңызды. Мұндан бізде шығады 0. Мұндан бізден шығады 0. Ол біз түсінікті болғанша. N-нің оны қойсақ шексіздікті, санды шексіздікке бөлсек, 0 шығады. Жақсы. Үстінде бізде 0-2 қысқарады. 2 қалды сонда. Мына астында не қалды? 1 қалды сонда. 2 бөлінген 1, тең қаншаға? 2-ге. Болды бізде жауап шықты. Жақсы. Так, мысал 10. Мысал 10-да да бізде шексіздік берілген. X-іміз ұмтылды шексіздікке. Да, жақсы. Енді тағы біз сондай логика, яғни шексіздіктің дәрежесі оған, е? 2-ге көбейткен потом, е? Демек, бізде бұда да не шығады? Шексіздік бөлінген шексіздік шығады. Да, жақсы. Демек, бізде үлкен дәрежеге бөлеміз. Егер сіздерде, яғни, x ұмтылса шексіздікке, онда автоматын бірден үлкен дәрежеге бөле беріңіздер. Да, жақсы, жақсы. Үлкен дәреже бізде не? X-тің кубы. Солай ма? Да, үлкен дәреже x-тің кубы. Жақсы. Да, кеттік. Лимит. X ұмтылғанда шексіздікке. Так, x-тің кубы бөлінген x-тің кубы плюс 2x квадрат бөлінген x-тің кубы. Астында 5 бөлінген x-тің кубы плюс x квадрат плюс x-тің кубы. Жақсы. Мұндан бізден қанша шығады? Мұндан 1 шығады. Қосылған бізде 2 бөлінген x шығатыны x-тің квадратымен, то есть x-тің не? Квадраты, мұнайықтың несі қысқарады, кубы қысқарады, жалыз x-тің өзі қалып кетеді. Жақсы. Астында, мұндан 5 x кубтың өзі қалады, пока осылай қалдасылайық. Плюс 1 бөлінген x. Мен пока x-тарды қысқартып жүрдім. Жақсы. Біз айттық,
Şeksizlikке ұмтылғанда санды шексізге бөлсек 0 шығады. Демек мені шығады. Böl, böl, böl plus 0. Aha. 0 plus 0. Жақсы. Böl бөлінген, böl бөлінген 0. Оппа. Жақсы. Енді. Бізде мектепте айтатын санды 0-ге бөлуге болмайды. Негізі ол 0-ге бөлуге болады. Қай кезде шекте болады. Біз шекті 0-ді қарастырамыз. Өте кішкентай сан деп. Өте кішкентай сан деп. Жақсы. Енді қараңыздар. Дәл керісінше. Бөлді өте кішкентай санға бөлсек, сәйкесінше, сәйкесінше ең үлкен не шығады? Сан шығады. Ол тең бізде неге? Шексіздікке. Так, түсінікті болды деп ойлаймын. Кеттік. Енді бізде функцияның бірінші тамаша шегі. Ол деген сөзіне бізде егер сізде x ұмтылды 0-ге, өте көп жағдайда x ұмтылды 0-ге деп келеді. Сол үшін жалпы формулада соны қойған. Одан кейінгі, егер синус x бөлінген x болса, бізде ол тең 1-ге. Ол тең 1-ге. То есть бізде мына x-тар 1-ге болу керек, үстінде синус болу керек. Жақсы. Енді мысал 1-ді қарастырып көрейік. Бізде ол айтылған, x ұмтылды қаншаға 0-ге. Одан кейін синус 5x бөлінген 2x. Так, бізде отқаныңызды. Дейсі пен 2 бірдей емес, солай ма? Ал үстінде бізде формулады x пен x 2 1. 2 үнде де 1x-тан, солай ма? Демек 2 үн бірдейге келтіру керек. Так, кеттік. Лимит. Ұмтылғанда, x ұмтылғанда 0-ге. Жақсы. Алдындағы 2-ден 1-ді мынаның алдына шығарып жіберсем болады. Сонда бізде не қалады? Синус 5x астында x-тің өзі қалады. Оппа, енді бізге қалай шығарамыз? Бізге синус x-тің өзі қалу керек. Немесе астыда 5x болу керек. Демек, мен астын көбейтем қаншаға? Астын көбейтем 5-ке. Солай ма? Астын көбейтемін 5-ке. Үстіндегі өтім керек қаншаға? 5-ке, е? 2-2 қысқасы бізде алдын функциямыз қайтып өз шығады. Жақсы. Енді қараңыздар, бізде не қалды? Так, 2-ден 1. Лимит. X ұмтылғанда 0-ге. Аха. Енді қараңыздар. Енді мен кішкене формулаға келтіп жазайын. 5x. Так, мына алдында бикоидкен 5-іміз бар. Асында 5x-тің өзі. Бізде не? X-та тең болды. Демек, мынау, яғни бізде тең қаншаға? Тең 1-ге. Сайын? Жақсы. Тең 1-ге болатын болса, мына алдындағы 5-ті, мына 5-ті мұнда шығарып жіберуге болады. Сонда бізде не қалды? 5 бөлінген 2, ол тең 2 бүтін 10-нан 5. Болды. Бізде шықты. Жақсы. Кеттік. Енді мысал 12 бізде. 5 синус 3x, 6x. Демек, мен астын келдіруім керек 3x-ға. Ол жөт түсінікті ой. Кеттік. Лимит. x ұмтылғанда 0-ге. Мен 6x-ті 3x көбейту 2 деп алсам болды. Солай ма? Демек, қалдырғаныңызды. 5 синус 3x асты. 2 көбейті 3x-ға. Көбейтсек 6x-тің өз шығар. Ештеңе қосқан жоқ бұн. Демек, отқаныңызды бізде x-ті алды тең болды. Демек, бізде мынау тең қаншаға? Мынау тең 1-ге. Демек, бізде қайты 5 бөлінген 2-нің өзі қалды. Ол тең бізде қаншаға? 2 бөтін 10-нан 5-ге. Кеттік. Мысал. 13-ші мысал. 13-ші мысал. Тангес. Тангес бізде тангес x-тен қаншаға? Негізі тангес-тен синус пен косинустың қатынасы. Солай ма? Так, синус пен косинустың қатынасы. Так, мен оны осылай жазсам болай ма? Лимит. x ұмтылды 0-ге. Тангес x бізде синус x бөлінген косинус x. Солай ма? Так, астында тек x-тің өзі.
Так, жақсы. Енді мен көшін жексті астан түссем болады. Так. X бөлінген. X ұмтылы 0-ге кешіңіздер. Мұнда мен артық сызық қойып-қойыппын. Кеттік. X ұмтылғанда 0-ге жақсы. Енді бізе не қалды? Үстінде синус X. Астында бізе K2X көбейту косинус X қалды. Так, 2X көбейту не қалды? Косинус X қалды, жақсы. Енді отқаныңызда, бізде мынау синус X, X бізде функцияның бірінші тамаша шегі. Демек ол тең бірге. Енді бізде басқа не қалды? Бізде басқа отқаныңызда, мынау үстінде 1 қалды. Астында 2, я? Көбейді косинус x. Косинус 0-де бізде тең 1-ге, солай ма? Тең 1-ге. Сонда жауап 1 бөлінген 2-ге. Немесе 0 бүтін 10-нан 5-ге тең. Жақсы. Да, жақсы кеттік. Енді көп мұғалімдер осы нәрсені айтпайды негізі. Осы нәрсені қалдырып кетеді. Ол жоғары оқу орындарында сол қалдырып кетеді. Отқаныңызда. Синус x, x, тангенс x, арк тангенс x. Ал синус x барлығы бізде лимитте тең. Барлығы бізде лимитте тең. Мысалы, маған синус x келетін болса, мен оны x деп бала салма болады. Немесе, арк тангенс x келетін болса, мен оны x деп бала салма болады. Жақсы. Отқаныңызда. Демек, бізде қалай еді негізі? Функцияның бірінші тамаша шегі деп, синус x бөлінген x тең 1-ге. Солай ма? Отқаныңызда. Демек, олай болса, мен тангенс x бөлінген x-ті де тең 1-ге деп жаза аламын. Не үшін? Өйткені бізде қараңызды. Тангенс x пен синус x тең. Солай ма? Демек, мен оны ауыстырып қойсам да функцияның бірінші тамаша шегі шығады. Сәйкесінше, отқараңызды. Сәйкесінше, отқараңызды. Мысалы, осы формуланы түсіндік бетейін. Қараңызды. Мынау синус x астында x. Функцияның бірінші тамаша шегі, сол кезде бізде не қалады? Тек қана мынау сандардың өзі ғана қалып кетеді. A бөлінген b. Немесе, тангенс ax бөлінген bx. Сәйкесінше, тангенс x, x бізде не береді? Функцияның бірінші тамаша шегі, бізде не қалып кетеді? Тағы да a мен b-ның өзін қоя салсаңыздар болады. Екі. Оны бір мысал келтіріп өте салайық. Так, лимит. N ұмтылсын 0-ге. Олайық синус 4x бөлінген 3x де басылайық. Сұлай ба? Синус 4x бөлінген 3x. Жақсы ма? Бөлінген 3x. Осыны біз қоя салсақ болады қалай? 4 бөлінген 3 деп. 4 бөлінген 3 деп қоя салсақ болады. Дәл сонда енесе тангенстеді қайталанып жатып. Жақсы. Енді бір мысал келтіріп көрейік. X көбейті синус 2x, астында арк тангенс 3x көбейті арк синус 4x. Олай қарасақ бір қиын, есеп сияқты көрінет, өте жеңіл. Қалай бізде? Так, лимит N ұмтылғанда 0-ге. Мен x-тің өзін жазым. Синус x бізде теңет неге? Ол тең x-қа сойма. Ол тең неге? Синус x тең x-қа. Так, демек, отқаныңызда, демек, мысалы, синус 4x тең қайшаға 4x-қа деген сөз осылай ма? Өйткен бізде синус x тең x-қа. Демек, синус 2x-ім қайшаға тең, плюс та 2x-тің өзіне тең. Так, мені маркерім. Көп маркерім жаза берейін. Көбейті қаншаға? 2x-қа. Астында бізде не қалды? Астында бізде арк тангенс 3x. Қараңыздар. Бізде арк тангенс пен не тең? Енді барлығы теңі арк тангенс пен x тең, арк тангенс пен арк синус x тең. Сәйкесінше мен алалам қалай? Мен алалам арк тангенс. Яғни бізде 3x қоя. Оны просто 3x де баласыстан болады. Просто 3x де баласыстан болады. 3x көбейту. Дәл осындай логика бойынша біз кеттік.
Bizde adık sinus 4x oldu yana çatın. O posta oldu ne 4x katın. Ne bize kanca etin? 4x katın. No, bence aşım masalı posetke. Bizde sinus 4x'imiz, bizde sinus 2x. Tak, x da kısqada adı. X da kısqada ne kıl bizde? 2, 4 aslında 3 kaldı. 2 kısqada adı. 1 bölüngen 2, sonunda 3 köbüydü 2, 1 bölüngen 6. Bu oldu ya, bak, kıyın gönlesip, 6'da 1 deyip şas al. Osu şey tüsünkte bolmasız evge, tüsünkte bol da de boylayımın, tağı etlayım. Sinus x, arc sinus x, tangens x, arc tangens x, yani x'in özü bağlı bize de. Jaksa. Şimdi funksiyanın birinci tamasha şügene baylanıstı esepterde karastırayık. Tak, limit umtuladı bizde 2'ye. Tak, eğer sinus arttan geçe, katan geçe kettin olsa, avtomatım ol funksiyanın birinci tamasha şege. Kubiyiz olayı da solu keled. Şimdi karanızda. Mende x'in onda netu mende 2 minus x'tir. Demek bizde üstüde ne bolat? Üstüden üstünde 2 minus x'a keltu kerek bolat. Üstünde 2 minus x'a keltu kerek bolat. Qalay? Misal qaraңыздар. Limit x umtuldu 2-ge sinus 2 minus x tübesin men 2 plus x 2 minus x de balsam bolat, e? Jaqsa. Tak, otqaңыздар. Mınau bizde ne beldi? Mınau bizde функцияның бірінші тамаша шегі. Ол тең қанша еді? 1-ге. Солай ма? Демек, менде не қалды? 2 қосу x-тің өзі қалды. 2-ні 10-на қойсам, жауап қанша болады? 2 қосу 2, жауап қанша болады? Жауап 4 болады. Жауап не болады? Жауап 4 болады. Жақсы, көп оқушылар осына қазір сұрақ шығуы мүмкін. Арай синус асқа түсіп кетті ғой. Е? Шында синус асқа түсіп кетті. Бізде функцияның тамаша шегі бірінші формула қандай? Мысалы, Бірінші форма бізде синус x бөлінген x, е? Осы тең 1-ге, солай ма? Осы тең 1-ге еді. Так, мына кішкене менде көрінге қалды. Дұрыс. Так. Жақсы. Отқаныңызда, біз айттық. Синус x тангенс, арк тангенс бүкіл тең деді, е? Синус x тең x-ға. Демек, мен синус x-тің орнына қаншаны қойсам болады? X-ті қойсам болады. Бізде x-тің өзі синус x-қа тең, солай ма? Демек x-тің орнына не синус x-ті қойсам болады. Просто екеуі 10 ауысып кетті, онда ешқандай нәрсе өзгермейді. Так, жақсы. Түсінікті болса, келесі 15-ші мысал өтейік. Тангенс x астында 3 x минус π дейді. Біздің x-іміз ұмтылып отыр π-ге. Yani bize karanızda aslında x minus pi. Töbesindeki x'de bizde x minus pi bol gerek. İşte bu funksiyonun birinci tamasha şegini keltiru üçin. O izde kalay kalan. O izde men jazamın. Nemese ot karanızda. Bizde trigonometriyada osta nesi ötken erge mektepte. Bu tangens pi minus x. Aha. Karanızda. P minus x'de kaşırık bizde ol 2'n şirik. Solay mı? 2'n şirikte tangensin, yani katangensin daması bizde minus yedi. Sonraki bunun altına ne çıkaram? Minus çıkaram. Tak, bunun altına ne çıkaram? Minus. Ne çıkaram? No, x'e. Yaksa. Şimdi, aslında bize ne kaldı? Aslında x minus bir, yani kesinci boğuldu. 2 bölge boğulsun, min 3'ne ne çıkaram? Minus çıkaram. Minus'ı çıkartım olsa, min de minus 3 bulup edildi ol. Neyse kesinçe pi minus x buladı. Tak. Kesinçe pi minus x buladı. Xas men dostum biraz vereyim. O pi minus x buladı. Şimdi kanalızda. Bize tangens
P-X bölünen P-X bizde funksiyanın birinci tamamlaşı şeyi. O kança ayırdı? Ya, o denk 1'ge. Sılay mı? Da, demek bizde ne kaldı? 2 minus bizde plus bolat. Bizde kalan nesi 3'ten 1. Bu oldu. Jawabı osqana. Öte jengil. Da, kettik. Şimdi, kişkene kıyında olmasal. Bu bizde bu dengeyi kegizisi dengeyine de gelip kalın mümkün. Mektep'ten şkalasımen salıstatın bolsa. Так. Шқадай. Так, бізде лимит ұмтылуатыр, яғни x ұмтылуатыр 0-ге. Синус болса, біз автоматтың функцияның бірінші тамаша шегі. Енді x бөлінген 2, демек мен астынан да x бөлінген 2 шығарым керек. Ол үшін мен бірінші артық санды құрдам. Яғни 3-ті алдына шығар. 3-тен 1-ді алдына шығарсам болады. Не қалды? Лимит x ұмтылдан 0-ге. Аха. Енді үстінде не қалды бізде? Үстінде синус квадрат x бөлінген 2 қалды. Астында менде x квадрат қалды. Мынан келді кішкене бізге қиын болатын сияқты. Так, кеттік. Енді мен үстін осылай алсам бола ма? Так, лимит x ұмтылды 0-ге, мұнда x-ін әдемі көрінбей қалды, жақсы. Енді қараңыздар. Мынау бізде синус x бөлінген 2-нің несі квадрат. Біз бұны мектеп пе жүйесін білеміз. Так, жақсы. Мынау менің 2-м, мынау менің x-і. Так, енді астында қараңыздар. Мен осындай фокусым көрсетейін. X квадрат көбейту 4 деймді, көбейту 4-тен 1 деймін. Не үшін? Өткені қараңыздар. Так, мынау лимитіме жазбай қойын. Синус x бөлінген 2, оның квадраты қараңыздар. X квадрат бөлінген 4. Көбейту 4, солай ма? Екеу қысқарады, алдың функция қайтып келеді. Ештеңге пока не аян жоқ. Өзгерген жоқ. Енді қараңыздар. X квадрат бөлінген 4-ті мен алсам бола ма? X бөлінген 2-нің несі деп квадраты деп алсам бола ма? Аха. Мен X бөлінген 2-нің несі алам? 2-ші дәрежесі. Бізде X-тар тең болды. Солай ма? X-тар тең болды. Демек бізде осы нәрсе тең. Неге бізде тең? То есть, екінде кризисін өткен бірдің квадраты тең 1-ге. Жалпы тең 1-ге болды, енді бізде не қалды? Бізде алдындағы 3-тен 1 бар, енді мұнда не қалып кетті? Мұнда 4 қалып кетті. Демек қанша 4-тен 1-е тең 1 бөлінген қанша 12-ге. Болды. Жалпы болса шығады. Так. Енді 17-ші мысалға келейік. 17-ші мысал. Так, 1 минус косинус 2x, астында 8x квадрат. X ұмтылуатыр бізде 0-ге. Демек, үстінде келді керек біз. Косинусқа біз функцияның бірінші тамаша шегінде косинус жоқ. Демек, келтеміз неге? Демек, келтеміз синусқа келтеміз. Жақсы. Так, маркерімді ауыстырайын. Так, қараңыздар. Косинус 2x-тен 1 минус 2 синус квадрат x-қа. Косинус 2x-тен өзі. Енді мен оңына қойып берейін. Лимит x ұмтылды 0-ге 1 минус. Енді қараңыздар. 1 минус 2 синус квадрат x. Бөлімі 8 x квадратқа. Жақсы. Енді қараңыздар. Лимит x ұмтылғанда 0-ге. X ұмтылғанда 0-ге. Бізде қалай болады? Жақшаны ашайық. Сөйізде 1 минус 1 жойылып кетеді. Сөйізде мынау бізде не болады? Просто 2 синус квадрат x бөлінген 8 x квадрат. 8x-не квадрат. Дәл алдыңғы мысал секілді.
Дәл алдыңғы мысал секілді. Ну, мен 2 мен 8 қысалсақ, 4-тен 1 оның алдына шығасық болады. 4-тен 1. Қаңыз. Дәл алдыңғы мысал секілді лимитті жазбай қояйын. А, мынау синус x-тің несі? 2-ші дәрежесі. Асында мынау не? А, x квадратын өзі қалды бізде, сай ма? Так, демек, бізде бұл береді функцияның бірінші тамаша шегі. Ya, ол тең бірге. Сонда жауап бізде не болады? Жауап бізде 4-тен 1-дің өзі бола салады екен. 4-тен 1-дің өзі бола салады екен. Функцияның бірінші тамаша шегі. Жақсы. Так, бұл түсінікті болды деп ойлаймын. Енді, аха. Негізі, біз байқасаңыздар, функцияның бірінші тамаша шегі көп несе n немесе x ұмтылғанда 0-ге деп келеді. Сол кезде x синус x бөлінген x-тің 1-ге деп біз шығардық. Солай ма? Жақсы, но кейбір есептерді өрнектегендерде x басқа санға ұмтылғанның өзінде де біз функцияның бірінші тамаша шегін қолдандық. Жақсы. Енді осындай бір заттан сақ болыңыз. Осындай есеп келіп қалуы мүмкін. Көп оқушы неге ұмтылғанын қарамайды. Астында иә, n ұмтылды 0-ге деген санды көбісі қарамайды. Отқаныңызда, мынау синус x бөлінген x-тен 1-ге. Оны біз түсіндік, оны біз шығардық. Жақсы. Енді астында қараңызда. Астында n ұмтылады 1-ге. Бұл функцияның бірінші тамаша шегі ма? Жоқ. Бұл функцияның бірінші тамаша шегі емес. Өйткені, отқаныңызда, бұл посты сан. N, то есть, x-тің онына қанша қоямын? 1-ді қоямын, ә? Так, кеттік. Просто бұл син, то есть, бұл посты синус 1 бөлінген 1. Тең қаншаға? Синус 1-ге. Синус 1 деген бір сан айтып. Так, жақсы. Немесе, сізде n-ыңыз ұмтылуы мүмкін шексіздікке. Ол кезде қалай болады? Аха. Ол кезде, қағып отқаныңызда, функцияда кішкене басқаша. Синус x бөлінген x. X орнына қоямын шексіздікті. Жақсы. Синус пен косинус бізде ең үлкен және ең кіші мәнде бір. Солай ма? Синустың ең үлкен мәні қанша тең? Ол 1-ге, иә? Так, мында жазып қояйын. Синус. Так, бізде қалай? Ну, синус x бізде так, ол минус 1-де тең 1-ге. Солай ғой, иә? Минус 1-де тең 1-ге. Қояйын осылай. Демек, ең үлкен мәні 1-ге болса, x-а қандай бір санды берсеңіздер, ол по-любому не болады? Ең үлкен мәні деген сөз. Тең қаншаға? Тең 1-ге. Так, тең 1-ге. Так, енді x-ің орнына қаншаны қоямыз? Шексіздікті қоямыз. Жақсы. 1-ді ең үлкен санға бөлсек, сәйкесінше ең кіші сан шығады, ол бізде 0. Так, жақсы. Ең кіші сан шығады, ол бізде 0. Так, болды бізде осы ғана. Тақырып түсінікті деп ойлаймын. Функцияның бірінші тамаша шегіндегі тең мәндерді тең, функцияларды жаттап алу керек. Одан кейінгі нәрсе жаңағы анықталмағандықтан кішкене сақ болу керек. Жақсы. Сау саламатта болыңыздар.